Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Культура отдыха. Праздники». Урок номер 66. Тема сегодняшнего урока – любимое дело. Сүйікті ісім. Сегодня на уроке ты научишься слушать и понимать текст, отвечать на вопросы, определять основные части текста, участвовать в речевой ситуации. Вспомни, что такое местоимение. Упражнение номер 1. Рассмотрите картинки. Суреттерді қара. Составьте к каждой из них предложение. Әрқайсысына сөйлем құра. Первая картина. Мальчик играет на домбре. Вторая картина. Мальчик рисует. Третья картина. Девочка танцует. Упражнение номер 2. Прочитай предложение, сөйлемді оқы. Напиши его в тетради, оны дәптеріне жаз. Объясни, что такое культурный отдых. Мәдени демалыстың не екенін түсіндір. Рисование, танцы, игра на музыкальных инструментах – это культурный отдых. Сурет салу, би билеу, музыкалық аспаптарда ойнау – бұл мәдени демалыс. Упражнение номер 3. Послушай отрывок из рассказа. Әңгімеден үзінді тыңда. Какое любимое дело было у героя рассказа? Әңгіменің кейіпкерінің сүйіктісі қандай еді? Оркестр. Жили мы в ауле Кабай-Туяк на берегу реки Есіл. Біз Кабай-Туяк ауылында Есіл өзенінің жағасында тұрдық. Мой отец был фельдшером. Менің әкем фельдшер болатын. Однажды он решил создать школьный оркестр. Бірде ол мектеп оркестрін құруды шешті. Отец сам умел играть на домбре, мандолине, скрипке, гитаре, балалайке. Әкем домбыра, мандолина, скрипка, балалайкада ойнай алатын. Он купил несколько мандолин, 3 скрипки, балалайки, барабан, бубенцы. Ол бірнеше мандолин, 3 скрипка, балалайка, барабан, қоңыраулар сатып алды. А жители аула принесли домбру, ал ауыл тұрғындары домбра келді. Отец отобрал учеников в оркестр. Әкем оқушыларды оркестрге алып келді. 3 раза в неделю проводил репетиции. Аптасына 3 рет дайындық өткізді. Музыкантов надо было научить такту и ритму. Музыканттарды такт пен ырғаққа үйрету керек болды. Но отец был терпеливым, и ребята старались. Бірақ әкем шыдамды болатын. Балалар да тырысты. Весной школьный оркестр выехал на конкурс. Көктемде мектеп оркестрі конкурсқа шықты. Ребята выступили лучше всех. Балалар барлығынан жақсы ойнады. Школьный оркестр занял 1 место. Мектеп оркестрі 1 орын алды. А его успехи писали в газетах. Әкемнің жетістіктері туралы газеттерде жазылды. Словарные слова. Жители аула, ауыл тұрғындары. Репетиция. Дайындық. Ритм. Ырғақ. Упражнение номер 4. Прочитай текст. Задание 3. Определи его основные части. 3-ші тапсырмадағы мәтінді оқы. Оның негізгі бөлімдерін ата. Продолжи предложение. Сөйлемді жалғастыр. Используй новые слова. Жаңа сөздерді қолдан.
Первое предложение. Вначале говорится о том, что отец решил создать школьный оркестр. Второе. В основной части рассказывается о том, что отец отобрал учеников в оркестр, научил их такту и ритму. Третье предложение. В концовке говорится, что школьный оркестр выехал на конкурс и занял первое место. Упражнение номер 5. Рассмотрите картинки. Суреттерді қараңдар. Назовите и напишите названия музыкальных инструментов, которые были в школьном оркестре. Мектеп оркестрында болған музыкалық аспаптарды атап, аттарын жаз. Какого инструмента не было? Қандай аспап болған жоқ? Почему музыкальные инструменты разделены на две группы? Неліктен музыкалық аспаптар екі топқа бөлінген? Первая группа – ударные инструменты. К ним относятся барабан, бубенцы. Вторая группа – это деревянные духовые инструменты. К ним относятся мандолина, домбра, гитара, скрипка, балалайка. Упражнение номер 6. Разыграйте диалог. Используйте слова-подсказки. Как называются выделенные слова? Диалогты оқы. Берілген сөздерді қолдан. Қарамен жазылған сөздер қалай аталады? Слова-подсказки. Домбре, кобызы, асатаяках, житыгене. Ребята, вы готовитесь к выступлению на школьном концерте? Балалар, сендер мектептегі концертте өнер көрсетуге дайындалып жатырсыңдар ма? Да, готовимся. Я дайындалып жатырмыз. Мы с девочками будем играть на чем? На домбре. Біз қыздармен домбыра тартамыз. Я и Нурлан будем играть на чем? На кобызе. Мен Нурланмен қобызда ойнаймыз. Мы будем играть на чем? На асатаяках. Алдияр, ты на каком инструменте будешь играть? Біз асатаяқта ойнаймыз. Алдияр, сен қандай аспапта ойнайсың? Мы с Аяном будем играть на чем? На житыгене. Біз Аянмен житыгенде ойнаймыз. В первом предложении вместо точек поставили слово на домбре. Во втором предложении вместо точек поставили слово на кобызе. В третьем предложении вместо точек поставили слово на асатаяках. В четвертом предложении вместо точек поставили слово на житыгене. Выделенные слова «вы», «мы» – это местоимение. Итог урока. Я узнал, узнала об музыкальных инструментах. Я научился, научилась отвечать на вопросы, определять основные части текста, участвовать в речевой ситуации. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.